Екінші орта салмақта бокстасатын қазақстандық кәсіпқой Айдос Ерболсынұлы бүкіл әлемдік бокс қауымдастығы тұжырымы бойынша үздік үш боксшының қатарына енді. WBA-дің жаңартылған рейтингінде қазақстандық бір саты жоғарылап отыр, ал көш басында уақытша чемпион атағына ие британдық Джон Райдер тұр. Ал екінші орында WBA Continental белбеуінің иегері ресейлік Федор Чудинов келеді. Ерболсынұлы өзінің соңғы кездесуін 14 тамызда Австралияның Сидней қаласында өткізген болатын. Бұл жекпе-жекте жерлесіміз төрешілердің бір ауыздан шешімімен жергілікті былғар қолғап шебері Рокки Джергиш тұтты. Осылайша ол екінші деңгейлі WBA Intercontinental және WBO Global, сондай-ақ WBC Азия аймақтық белбеулерін қорғады. Сәл ертеректе Ерболсынұлы Сауль Канело Альварес пен ресейлік Сергей Ковалев арасындағы жекпе-жек кешінде өнер көрсетті деген ақпарат тарады. Әзірге Айдостың бұл кеште нақты жекпе-жек өткізу туралы жаңалық жоқ. BoxRec сайты да оның келесі қарсыласымен турнирі туралы жазбады. Дегенмен келіссөздер жүріп жатқан сыңайлы. Олай болатын болса, Ерболсынұлының қарсыласы да мықтылар қатарынан шығар деп жорамалдап отырмыз. Естеріңізге сала кетейік, бұл кеш Лас-Вегаста 2 қараша күні өтеді. Тура осы кеште Мейірім Нұрсұлтановтың қатысатындығын және оның қарсыласы кім болғандығын айтқан едік. Ал 12 қазан күні Мәскеуде ресейлік танымал MMA промоушена Fight Nights Global-дың 94-ші турнир өтеді. Бұл жекпе-жек кесінде қазақстандық файтер Мұратбек Қасымбай да өнер көрсетеді. Оның қарсыласы Кабардино Балкарияның жарқын өкілі Ахмет Балкизов болмақ. Мұратбек Қасымбай 100%-дық финишер екендігі баршаға белгілі, өйткені ол бұған дейінгі 7 жеңісті кездесулерін тек мезгілінен бұрын аяқтап отырды. 6-уы сабмишн, 1-уы нокаут. Fight Nights Global-да астаналық жауынгер 3 кездесу өткізді. Оның 2-уінде жерлесі Нұржан Жолдыбай мен ресейлік Ренат Ондар секілді жігіттер тұтты. Қасымбайдың мансабындағы жалғыз жеңіліс те осы ұйымда тіркелді. Ол жартылай жеңіл салмақтағы ресейдің ең болашағы зор деген спортшысы Биберт Туменовке ұтылған еді. Ахмет Балкизов 2016 жылы Илья Курзановқа ұтылғаннан кейін 8 бұрышта 3 кездесу өткізді. Басында Абдулмуталип Гайырбековпен тең түссе, сосын қазақстандық Жасұлан Ахымжанов пен тәжік Бехруз Зухуровты жеңді. Мұратбек пен Ахмет Fight Nights Global торына 1,5 жыл көлемінде шықпады, демек ресейлік промоушендегі мансаптарын қайта жаңартады деген сөз. Айтпақшы, бұл жекпе-жекте Fight Nights Global-дың жартылай жеңіл салмақтағы вакантты чемпиондық белбеуі тігіледі. Демек, бұл Қасымбай үшін мансабындағы алғашқы чемпиондық белбеуге беріліп отырған жақсы мүмкіндік. Соңғы рет Мұратбек Найза Файтинг чемпионшипте өнер көрсетіп нокаутпен жеңіске жетті, бірақ бұл кездесу оның шердогына енбей отыр. Канадада жекпе-жек өткізіп, 2-1 чемпиондық белбеуді ұтып алған Батыр Жүкембаев қазақ еліне оралды. WBC тұжырымының Америка аймағы бойынша чемпиондық белбеуінің иегері Батыр Жүкембаев Канелоның бұрынғы қарсыласымен болған жекпе-жекте жеңіске жетіп, WBA Continental және IBF Intercontinental белбеулерін иеленген еді. Отандасымыз осы жекпе-жектен кейін өзін қолдаған жанкүйерлерге алғыс айтты. Елдің тілеуі, дұғасы маған өте қатты сезіледі. Артымда осында елім тұрған жекпе-жектің алдында соның өте қатты жауапкершілігі сезіледі. Сондықтан да еліме, бұндай елім жеріміз болмаса, біздің ішін айтқанда жеңісіміз түкке тұрмас еді. Сондықтан да алғысым шексіз. Айта кетейік, 777 лақап атымен танымал кәсіпқой боксшымыз бар жоғы 2,5 жыл уақыттың ішінде осымен 4-1 чемпиондық белдіктің иесі атанып отыр. Бұған дейін IBO International және WBC Continental Америкас белбеулерін жеңіп алған еді. Бүгінде беделді BoxRec рейтингінде әлемдегі бірінші жартылай орта салмақтағы 2000 боксшының ішінде Батыр 19-ші орынға көтерілді. Бейне материал ұнаған болса лайк басыңыздар, ұнамаса дизлайк басыңыздар. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.